Жаңа ватсаппен сөйлесіп жатыр, бұзылып кетті ғой. Кіммен сөйлестің сен? Кім ол Арай дейтін? Подругам? Қандай подругаң? Мен оны танымаймын ғой мен оны. Е, жаңа ғана сен подругалармен сөйлестім дедің ғой сен. Қалай сөйлесе бересің? Е, скрин жасап жіберші. Сен үстіңе не киіп алғансың? И чё, вечеринка болса, не, солай киініп бару керек па, не? Қазір көп болса бір 15 минут отыр, болмаса үйіңе барып киімді алмастырып қайт. Вообще шаруам жоқ мен. Мен қанымды қарайтпашы, болды. Сен анау инстаграмыңда 200 ақ адамға подписка дедің ғой, бүгін 201 болып кетті ғой. Кімге подписка жасағансың? И чё, Қайрат Нұртас болса, не, ұнап жүр ма, не, саған, не? Ұнап жүрсе, айтайын жігіттерге, таныстырсын, жүріп ал. Короче, қанымды қарайтпашы. Анау Қайрат Нұртасты подписка жаса, и бүкіл жігіттерден подписка жаса, тек қыздар ғана қалсын инстаграмда. Қандай қыз жолдас, қыз жолдас болмайсың. Маған да предлагать етті ғой жігіт жолдас бол деп. Менде болған жоқ қой. Или анау жігіттің, анау жігіт жолдас ұнап қалды ма саған? Болды онда, болып болмайсың. Алло, жан. Жарайды, онда мен үйге кірейін, демалайын. Сосын ертең таңғы сағат 7-де оятшы, иә, шаруалар бар еді. Бірақ точно оятшы. Оянам дегенше 100 рет звондашы. Жарай ма? Все, давай, целую. Что ты мне нравишься такой, какая ты есть.